Ассаламу алейкум, қадірмен көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар студияда Алмат Хамид, сурдо аудармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеріңіз. Ресейлік дәрігерлер десанты Алматы облысы ауруханаларын аралап жүр. Коронавирус пен пневмониямен күресіп жатқан қазақстандық әріптестеріне консультация берді. В общем и целом впечатление более чем положительное, что касается и процессов лечения. Текеліге тағы да санитарлық бекеттер қойылды. Қауіпсіздік шараларын күшейтуге қалаға кеп тынығушылар қатарының көбеюі себеп. Өкпесі ауырып, болмаса суықтап, салқындап, артынан коронавирус жұқтырып жатқандар да бар. Қазақстандық үздіксіз білім беру қауымдастығының еріктілері жарады. Облыстық ауруханаға жасанды тыныс алу аппаратын тарту етті. Осы аппарат күніне бір адамға көмектессе де, несі пайдасы тисін деп, Алматыдан тез арада әкеп отырмыз. Еңбек еленуімен құнды. Бүгін ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев коронавируспен күресте қаза тапқан 42 медицина қызметкерін марапаттау туралы жарлыққа қол қойды. Өз қызметтік парызымен абыройын өтегендердің қаралы тізімінде Алматы облысының бас мемлекеттік санитарлық дәрігері болған Қайрат Баймұхамбетов те бар. Ол республика азаматтарының денсаулығын қорғауда ерен еңбегі үшін 2-ші дәрежелі барыс орденімен марапатталды. Кеңестерін беріп жүр. Ресейлік дәрігерлер Алматы облысы ауруханаларын аралауда. 20-дан аса білікті маман, вирусолог, эпидемиолог, реаниматолог, инфекционист, тағы басқасы бүгін Алматы маңындағы Қарасай, Іле, Еңбекшіқазақ, Талғар аудандарында болды. Коронавирус пен пневмониямен күресіп жатқан отандық дәрігерлерге консультация берді, практикалық тәжірибелерімен бөлісті. Аз уақыттың ішінде індетті құрықтап үлгерген ресейлік дәрігерлер өңірге сапарын Қарасай ауданынан бастады. Облыстағы негізгі инфекция ошағының бірі осы елді мекен. Бүгінге 300 адам вирус жұқтырып, провизорлық бөлімде ем қабылдауда. Көмекке жеткен аққалаттылар көліктен түсе сала кідірместен науқастар жатқан қауіпті аймаққа кіріп кетті. Әрбірінің жағдайымен танысып, емделу алгоритмін көрді. Бірінші кезекте науқастармен тиімді жұмыс істеудегі тәжірибемізді бөліскіміз келеді. Амбулаториялық және госпитальдік деңгейде емдейміз. Ресейде біз бұл кезеңден өттік. Сондықтан аз кем білгеніміз, тәжірибеміз бар. Жансақтау тыныс алу жүйесін тұрақтандыру бойынша нәтижелі білік дағдыларға қажеттілік артады мұндай жағдайда. Рас, медицинада көрші елдің көрген білгені көп ақ. Білім білігін бөлісуге келгендерде мұны бірден аңғартты. Ауданның бас дәрігермен жауапларға ковидпен күрестегі негізгі алгоритмді қайта пысықтауға ұсыныс айтты. Делегация тобы Іле орталық ауруханасына да барып, қызмет сапасын көрді. Қауіпті кеселді ауыздықтауға жұмылдырылған 130-дан аса отандық әріптестермен аз кем сұхбаттасты. Жағдайларын сұрап білді. Осы уақытқа дейін бізде 206 науқас тіркелді. 100-нің жағдайы жақсарған, 30-ы әлі үй бақылауында. 75-і жаңағы симптоммен, 131-і жаңа симптомсыз болды. Қорыта айтқанда біздің бүгін көзіміз жеткені Қазақстан коронавирусты емдеуде біраз кеш қимылдап жатыр. Мысалы, Ресейде дәл қазіргі таңда емдеудің 7-8 сатысы жүріп жатса, сіздерде 4-5 сатысы. Емдеу тәсілінде айтарлықтай айырмашылықтар бар. Бүгін біз барлығын көріп, тексеріп, әріптестерімізге денсаулық сақтау министрлігіне ұсыныстарымызды айттық. Әрине, індет бірден қайта қоймайды, оған уақыт қажет. Ең бастысы, күресте жүрген медперсоналдардың қауіпсіздігі басты назарда болу керек. Індеттің таралуын шектеуде бүгінгі сапардың берері мол. Алдағы уақытта шетелдік мамандар жергілікті дәрігерлермен тәжірибе алмасып, иық тіресе жұмыс істейді. Тиісті келісімге өткен айда екі елдің үкімет басшыларының арасында қол қойылған еді. Ресейлік дәрігерлер біраз уақыт ел астанасында болып, эпидахуал күрделі аумақтарға барады. Мамандар тек консультациялық кеңес айтумен шектелмейді. Науқастарды емдеуге тікелей атсалысатын болады. Кәмшат Мұхамеджан, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы, Қарасай, Іле ауданынан. Барымен бөліспек. Қазақстан үкіметі жыл соңына қарай Тәжікстанға өкпені жасанды желдететін портативті желдету аппараттарын жіберуді қарастырып жатыр. Бұл құрал ауыр сырқаттарды жедел жәрдем көлігімен тасымалдау кезінде аса қажет. Бұл аппарат қазір елімізде де жеткіліксіз. Бірақ сала министрлігі Ақмола облысында жасанды тыныс алу аппараты өндірісін жолға қоюды жоспарлап отыр. Болжамдарынша кәсіпорын іске қосылса, желдету аппараты өзімізге де өзгелерге де жететін болады дейді
вице-министр Людмила Бюрабекова. Пікірінше, мынандай індет кезеңінде мемлекетаралық өзара көмек аса маңызды. Мәселен, Қазақстан осы уақытқа дейін 15 шетелдік компаниядан гуманитарлық көмек алып үлгеріпті. Коронавирус басталғалы өзекті болған екі тақырып, бірі 42500 теңгелік көмек, екіншісі дәрі-дәрмектің жетпеуі. СК фармацияның қоймасында жатып қалды ма, әлде расымен қор жетпеді ме, отандастардың жан айқайын Еуразия мемлекеттерінің барлығы естіген сыңайлы. Өйткені Қазақстанға гуманитарлық көмек көрсетушілер көп. Гуманитарлық көмек бойынша біз дәрі-дәрмекті жалпы саны 7 тараптан алған болатын біз. Бұл Үндістан, Пәкістан, Ресей Федерациясы және Түркия, сондай-ақ екі Түркияның екі компаниясынан және Жапониядан. Осы дәрі-дәрмектің ішінде ең елеулі үлес бұл гидроксихлорохин дәрісінің 90 мың данасы, хлорокин дәрісінің 100 мың данасы. Қалған препараттың барлығы біз Авиган 12200 данасы, ацетилсистеиннің 10200 данасы, және плакенилдің 10000 данасын алдық. Қалған препараттар 100-300 дана, 1500-150-500 данадан келген болатын. Айдың нұры және дәулеттен қоры халықтан ақша жинап, Түркиядан Қазақстанға 225 ИВЛ аппаратын жіберген. Бірақ Айдың нұры қорының жетекшісі Айнұр Тұрсынбаева аппараттардың қоймадан шығарылмай жатқан айтып, өзінің әлеуметтік парақшасына пост жариялаған еді. Оны Сыртқы істер министрлігі былай түсіндірді. Вся продукция медицинского назначения. Шетелден келетін көмекті қабылдаудың өзіндік нормалары бар. Келген медициналық жабдықтар белгілі тексерістен өтуі керек. Өйткені әңгіме халық денсаулығы туралы. Түркиядан келген медициналық аппараттардың жиналу қағаздарынан бастап, сәйкестендіру кодтарына дейін тексерілді. ИВЛ аппараттары тиелген борт таңғы 2:00-де келді. Түскі 13:00-де таратыла бастады. 13 шілде күні Қытайдағы Қазақстан елшілігі ресми сайтында Қазақстандағы белгісіз пневмония COVID-19 болуы мүмкін деп ақпарат таратқан. Кейін екі жақты түсіндірме арқасында пневмонияға қатысты қолданылған жаңа және белгісіз деген сөздерді алып тастаған. Бұған қоса қазір аурудан өлім көп деген мағынадағы сөйлемде жоқ. Біз Қытай елшілігі таратқан ақпарат шыға сала, Елші Мырзамен біздің жаңадан тағайындалған денсаулық сақтау министрі арасында телефон сұхбатын ұйымдастырдық. Телефон сұхбатының нәтижесінде бүкіл барлық мәселелер бойынша тиісті ақпарат, тиісті түсініктемелер Қытай тарапына жеткізілді. Нәтижесінде елшілік өз таратқан ақпаратына тиісті өзгерістерді енгізді. Ал вице-министр Людмила Бюрабекова пневмониядан қайтқандардың коронавирус статистикасында неліктен есепке алынбайтынын түсіндірді. Мы сейчас ведем переговоры как раз с международными организациями. Бүгінгі күні денсаулық сақтау ұйымының ережесіне сәйкес статистикаға ПТР-дің оң нәтижесі бар жағдайлар ғана тіркеледі. Келіссөздер арқылы есепке алынуы тиіс мәліметтерге қатысты ортақ шешімге келеміз. Әрбір елдің статистикамен есепке алуға қатысты өз жолы бар. Біз соны біріздендіріп, барлық елмен қатар жүргіземіз. Көптің наразылығын тудырған Шымкенттегі дәрігерлердің флешмобын денсаулық сақтау министрлігі ұйымдастырмаған болып шықты. Бастама медицина қызметкерлері қауымдастығы тарапынан болған. Ұйымдастырушыларға ешқандай жазалау қарастырылмаған, деді вице-министр. Әзиза Ғазезқызы, Ринат Өтеев, Нұрсұлтан. Ауырып еміздегенше ауырмаудың жолын іздеген абзал. Халықтық тұжырым өңіршеңдігін уақыт дәлелдеп отыр. Коронавирустың алдын алудың бір кепілі қауіпсіздік шараларын нығайту. Осыны ескерген облыс әкімі Амандық Баталов Текеліге тағы да санитарлық бекеттер қойғызды. Оған себеп соңғы кезде тау етегіндегі қалаға келіп тынығушылар көп. Ішкі туризмнің күрт дамуы бір жағынан қуантса, екінші жағынан сақ болуды бекзейді. Санитарлық блок бекеттер тағы да орнады. Ахуал сондай. Термометр ұстаған тексерушілер әрлі-берлі өткен жолаушылардың тегіс дене қызуын өлшейді. Артынша көліктер арнайы дайындалған сұйықтықпен дезинфекцияланады. Адамдардың жеке куәлігі тұрғылықты мекенжайы тексерілмейді. Тек қалаға
кіру себебі анықталады. Бүгінде моноқалаға ағылып жатқан туристер көп, сондықтан келімдік етімдік кісілердің денсаулық жағдайы қатаң бақылауға алынды. Бұл өз кезегінде індеттің таралуын тежеу кепілі. Туристердің қызығушылығы өте көп, әсіресе демалыс күндері мынау тау шатқалына қарай көп адамдар жиналады да, сол жаққа барып демалып, салқын жерде отырып, өздері ауырып, өкпесі ауырып, болмаса суықтап, салқындап, артынан коронавирус жұқтырып жатқандар да бар. Сондықтан осының алдын алу мақсатында ұйымдастырылып отырған дүние. Бүгінгі таңда Текелі қаласында 151 адам осы індетті жұқтырып отыр. Оның ішіндегі 36 симптомды болатын болса, 115-і бессимптомный. ИВЛ аппарат, бізде 5 ИВЛ аппарат бар, 12 оттек концентраттық баллондары бар. Сонымен жұмыс атқарып жатырмыз. Сақтансаң сақтайды деген Текелінің кіріс-шығысындағы санитарлық бекет облыс әкімі Амандық Баталовтың тапсырмасымен қойылып отыр. Тәртіп сақшылары, әскерилер мен еріктілер жұмылдырылды. Бүгінде қалада провизорлық госпиталь іске қосылған. Онда қазір 120 науқас ем алуда. Оның 51-і пневмония, яғни өкпе қабынуына шалдыққандар. Пандемия басталғалы аумақта бұл ауру түрі өршіген. Екі адам аталмыш дерттен көз жұмды. Жалпы Текелідегі провизорлық орталық 135 орынға шақталған. Онда тек текеліліктер ғана емес, Көксу, Ескелді тұрғындары да ем алып жатыр. Сонымен қатар Текеліні залалсыздандыру жұмыстары да қайта күшейтілді. Балалар алаңында каждый беседкалар болсын, мусорный урналар бар, және де мына подъездерге кіретіндердегі тұтқалардың барлығы обработка жасалынады. Обработкаға гипохлорид натрий қосылады. Ол мына кішкентай балалардың қолына ұсталатын болғандықтан ол адамға ондай қатты зияндығы жоқ. Базарлар бар, магазиндер бар, арбаттар болғандықтан осы сондай жерлерді көп жасауға тырысамыз, өйткені адам көп шоғырланатын жерлерді. Күн сайын 100 көше 85 балалар алаңы, саябақтар санитарлық тазалықтан өткізіліп жатыр. Бұл жұмыстарға 2 техника, 15 маман тартылған. Текеліге қарасты елді мекендерде күн сайын залалсыздандырылады. Күнделікті санитарлық дезинфекция аумағы 16 мың шаршы метр. Амина Құдайберген, Нәдір Хамзин, Жетісу арнасы. Облыстық ауруханаға коронавирус індетпен күресте қажетті қат жасанды тыныс алу аппараты тарту етілді. Науқастардың тынысы тартылғанда демалуға көмектесетін құрылғыны Қазақстандық үздіксіз білім беру қауымдастығының еріктілері сыйға тартты. Олар тартулары талай науқастың жанын алып қалуға себебі тиетінін сенімді. Талдорандағы Қазақстандық үздіксіз білім беру қауымдастығы 40-тан аса жекеменшік балабақша мекемесінен құралған. Олар елдегі жағдайға бейжайлық танытпай, аты жаман аурумен күресіп жатқан жерлестеріне қолдау білдірді. Қаражат жинап, 600 мың теңгеге оттегі концентратын сатып алды. Облыстық ауруханаға құрылғыны сыйға тартып, науқастарға ем болуын тіледі. Енді 2-3 күнде тез арада осы аппарат күніне бір адамға көмектессе де, пайдасы тисін деп Алматыдан тез арада әкеп отырмыз. Сертификатталған осы реаниматологтардың айтқан аппараттарын іздеп тауып, соны алып келіп отырмыз. Енді қалған қаражатты біз енді осы бізде инфекционный да провизорлық бар, детский да бар. Со жаққа енді көп врачтар өздеріңіз естіңіздер ауырып жатыр. Истощение болып жатыр. Сол кісілерге енді қазір ет керек, қымыз керек деп жатыр. Қалған қаражатты енді біз су алдық мені біздің врачтарға. Енді қалған қаражатқа шама келсе қой етінен алып, қымыз алып, соны осы 2 күнде апарып беруіміз керек. Алдыңғы жоспарда сол. Оттегі концентраты вирусты жұқтырған және пневмонияға шалдыққандарға ауадай қажет. Бұл құрылғы науқастардың тыныс алуын жеңілдетеді. Аурудың асқынуына жол бермейді. Мамандардың айтуынша, бір аппарат үш адамға көмектеседі. Айта кетейік, қазір облыстағы ауруханада 200 адам ем-дом қабылдап жатыр. Күніне 1,5 тоннаға дейін біз кислород алып жатырмыз, 45 баллонға дейін. Осы арқылы демі жетпеген кезде ауруларға біздің тілде сатурация дейді. Қазіргі оттегінің құрамын қандағы көбейтуге, чтобы жеңіл өту үшін осы концентраттардың керегі өте керек болып тұр. Бүгін ғана бір фирма Талкен Кененбаевлы сіздерге тонометр керек шығар, мынау безконтактный электронды деп. Оның 25 штугын, где-то 600 мыңға дейін. Сондықтан осыны әкеліп беріп жатқан сіздерге таубадан басқа қайтарым жоқ. Рахмет.
Жұмыла көтерген жүк жеңіл. Үздіксіз білім беру қауымдастығынан бөлек, жетісулық кәсіпкерлерде қазір осы оттек аппаратымен барлық ауруханаларды қамтуды көздеп отыр. Сол үшін қолашық жомартжандарды осы игі бастамаға тартуда. Медициналық құралдардан тапшылық болмаса, дәрігерлер әлі де талай жанды емдеп шығаратынына сенімді. Жалпы облыстық ауруханада бүгінгі күнге дейін 800 науқас қауіпті індеттен құлантаза айыққан. Мадина Берқызы, Әсет Дүйсенбек, жетісу телеарнасы. Бірінші сыныпқа құжаттар 1 тамызға дейін қабылданады. Қазір ата-аналар өтініштерін ЕГОВ электронды порталы немесе мектепке барып, жазбаша беріп жатыр. Облыстық білім басқармасы мамандарының ақпарынша, биылғы оқу жылында өңірдегі 50 мыңға жуық бала мектеп табалдырған аттамақ. Бірінші сыныпқа құжат тапсыру екі форматта жүргізілуде – электронды және жазбаша. Таңдау ата-аналардың өз еркінде. Талдықорғанда тұратын Оралхан Үмбетова жазбаша түрін таңдады. Үш баласы бар анаға осы формат ыңғайлы болыпты. Оның екі қыз, бір ұлы бар. Екінші баласы биыл бірінші сыныпқа барады. Сол үшін ол мектепке келіп, өтініш жазды. Үлкен қызым осы мектепте оқиды. Екінші ұлым бірінші сыныпқа келдік. Қазір өтінішті жазбаша түрде бердім. Электронды түрде беруге де болады екен. ЛЦП кілттері болмаса да, ана разы паролды алып беруге болады. Мен әлі қағаз күйінше тапсырып кеттім документтерін бәрін. Өте ыңғайлы болды. Құжатты электронды тапсыратын болсаңыз, төл құжатыңызбен электронды цифрлық қолтаңбаңыз болса болғаны. Егер де болмаған жағдайда облыстың әр мектебіне жауапты халыққа қызмет көрсету орталығы мамандары бар. Олар уақытша цифрлық қолтаңбаны алып береді. Бұл арқылы баланың ата-анасы жайында толық ақпарат алуға болады. Жалпы электронды өтініш бір күнде қарастырылады. Ата-ананың статусы, АСП ала ма, көп бала ала ма, соны бірден біліп отырамыз. Егер АСП алатын болса, онда ыстық тамаққа, тегін ыстық тамақ деген пункті бар, сол жерге белгілейміз. Жалпы осылай жүзеге асады, артық ештеңке керек жоқ. Ата-ана өзі үйден беруіне болады, егер ключі бар болып өзі жасай алатын болса. Елдегі эпидемиологиялық жағдайға байланысты республикамызда мектепке баратын оқушылар медициналық тексеруден өтпейді. Мұнан бөлек Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрлігінің бұйрығымен жаңа қағида бойынша мектепке қабылданып жатыр. Мысалы, бізде өзімізде мектеп алды даярлықта 100 бала оқып бітірсе, о балалар түгел осы микроучастықтың балалары болған. Бірінші кезекте біз сол балаларды қабылдадық. Негізгі биылғы жаңалық бойынша 3:1 қағидасы бойынша қабылдауымыз керек болатын, басымдық микроучастыққа беріледі. Тура солай жасадық, бірақ ол үшін біз тұрғылықты жерден ешқандай справка сұрамаймыз. ЕНЦП ключпен кірген кезде өз адресі, барлық информация тұрады. Негізі сол балаларды қабылдадық. Сырттан келген балалар аса көп емес. Биылғы оқу жылында өңірдегі 50 мыңға жуық бала мектеп табалдырған аттамақ. Оның 4 мыңға жуығы Талдықорғанда. Бүгінде жартысынан көбі өтініш жазып, құжаттарын өткізіп қойған. Ал өткізбеген ата-аналарға мамандар 1 тамызға дейін үлгеру керектігін ескертеді. Мадина Берқызы, Ержан Дүйсен, жетісу телеарнасы. Жалған ақпарат. Қапшағай су қоймасынан пневмония таяқшалары табылды деген ақпаратты Алматы облысы әкімдігінің баспасөз қызметі жоққа шығарды. Таяуда WhatsApp желісінде санитар-эпидемиологтар Қапшағай су қоймаларынан бассейндер, субұрғақтар және бөгендерден анализ алды. Барлығында пневмония таяқшалары табылған деген аудио жазба тараған. Бұл хабарлама фейк, яки расталмаған жалған ақпарат болып шықты. Баспасөз қызметінің хабарлауынша, Қапшағай қалалық тауарлар мен қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау басқармасының санитарлық-эпидемиологиялық қызметі Қапшағай су қоймасынан коронавирус инфекциясын қоздыратын заттардың бар жоқтығын анықтау үшін анализге су алмаған болып шықты. Әдетте коронавирусты анықтау үшін инфекцияны жұқтыру мүмкін деген күдікті азаматтардың және профилактикалық мақсатта адамдардың мұрнынан биологиялық материал алынуы тиіс. Ал жалпы Қапшағай қалалық басқармасы аймақтағы су қоймаларынан жыл сайын мамыр-қыркүйек айларында тырысқақ вибрионы, авирустық гепатиті, энтеровирус тағы басқа жұқпалы аурулар тексеріп отыру үшін талдау алады. Бірақ әзірге су құрамынан қатерлі вирустар анықталған жоқ.
Бүгінде әлемде 13 миллион 300 мың адам коронавирус жұқтырды. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметінде ойынша COVID-19 індетінен 578 мың адам көз жұмған. Ал жазылып шыққандар саны 7 миллион 337 мың. Кезек жаһан жаңалықтарында. Чехияда жолаушылар пойызы мен жүк пойыздың соқтығысуынан бір адам мерт болып, 35 адам жарақат алды. Төрт жолаушы ауыр халде жатыр. Зардап шеккен 8 адам кәмелетке толмағандар деп хабарлады. Төтенше жағдайлар қызметінің өкілі Петра Эфенбергер. Апаттан 40 жастағы жүргізуші қаза тапқан. Мұндай жағдай елде алғаш емес. Бұған дейін программаңында жолаушылар пойызы қозғалыссыз тұрған жүк пойызына соғылған екен. Ресейдің Краснодар қаласында толассыз жауған жауынның кесірінен көшелер суға толып кеткен. 2 сағат ішінде жауын шашының бір айлық мөлшері түскен дейді мамандар. Нөсер салдарынан темір жол қатынасы тежеліп, қоғамдық көлік қатынасы қиындады. Қазір төтенше жағдай қызметінің мамандары апаттың салдарын жою жұмыстарын жүргізіп жатыр. Коммуналдық қызмет күшейтілген жұмысқа көшіп, суды сору үшін ондаған техника тартылған. Сондай-ақ Жапонияда су тасқыны мен лай көшкіні салдарынан көз жұмғандар саны 76 адамға жетті. Тағы 13 адам іс-түссіз жоғалып кеткен. Табиғи апат салдарынан 15 мыңнан астам үй жарамсыз болып қалған. Синоптиктердің болжамы бойынша жауын апта соңына дейін тоқтамайды екен. Топтаманы ғылымтар ақпараттарымен дайындаған Рахат Рахымжанов, Жетісу арнасы. Қадірменді көрермен, бүгінгі айтар ақпарат осы. Келер күн қауышқанша аман сау болыңыздар.